Бейл елімізде 11 мүн шақырымнан астам жол жөнделет олардың жеті мүндай республикалық ал 4 мыңы жергілікті маңыздағы жолдар мұны бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәлімдеді осылайша жыл қортынсы бойынша талапқа сай келетін жолдардың үлесі республикалық желі бойынша 92, ал жергілікті желі бойынша 87 жеті процентке жеткізлет сондай осы жылдың соңына дейін орталық оңтүстік бойынша жол учаскелері яғни қарағанды облысы мен алматы аралығындағы күре қозғалысқа қалпына келтіріледі одан бөлек қазір қызылорда жезқазған өскемен талдықорған және ақтөбе атырау астрахань бағытындағы және батыс қазақстан облыстарының бірқатар жолдарында жөндеу жүріп жатыр 11 шақырымнан астам жол жол бойындағы қызмет көрсету нысандарын көбейту бойынша да тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір республикалық трассаларды жағалай 1600 ден астам осындай нысан орналасқан ал биыл жанармай құю бекеті дәмхана секілді тағы 78 сегіз орын қосылады сондай ақ осы жылы қосымша 25 санитарлық егеналық нысан салу жоспарда бар